Сәлем, қалайсың? Сәлем, жақсы өзің қалайсың? Жақсы. Не істеп отырсың? Мен Абай атамыздың қара сөздерін оқып отырмын. Кітап? Кітапқа уақытым жұмсағанша телефонды көрмейсің бе онша? Неге? Телефоннан бір уақытыңды бөліп, кітапқа арнап, кітап оқыған адамға пайдалы деп ойлаймын. Не істеймін мен кітапты телефон тұрғанда? Менде телефон барда видео қойған, мойындаған не қалам? Оданша сенде телефон барсай? Неге мен олай оламайым? Мен сенің ойымен кеспеймін. Неге дейсің бе? Себебі қазіргі таңда көбісі телефонға қатты беріліп кеткен. Бір уақыт уақыттарын кітапқа бөлсе, ол өзінің ой өрісін дамытады, сөздік қорын көбейтуге көмектеседі. Менің ойыма қазір бір сөз келіп тұр. Оқу зиянды емес, оқымаған зиянды деген. Сол себепті кітап оқыған ол адамға пайдалы. Бәлкім сен де дұрыс шығарсың. Иә, кел екеуміз Абай атамыздың қара сөзін бірге оқиық. Жаңа видеода айтып кеткенде, оқу зиянды емес, оқымаған зиянды. Яғни бұл жерде түйіндегеніміз, қазіргі жастардың көбісі күндіз кешке дейін уақыттарын телефонға арнайды. Сол телефонға арнаған 1-2 сағатын кітап оқуға арнаса, одан ештеңе өзгермейді деп ойлаймын. Кітап оқыған адамға керісінше пайдалы. Оның ой өрісін және де сөздік қорын байытады. Сол себепті 1-2 сағаттарыңызды кітап оқуға арнағандарыңыз жөн. Ол сіздерге де пайдалы.